Ұшақ билеті де қымбат, қарапайым халық түгілі біздің қалтамызға салмақ салады. Сенатор Амангелді Туламисов осылай деді. Әуе билеттерінің бағасы арзандайма, министрлік қандай шешімдер қарастырып отыр. Осы және өзге де ақпараттар экономика топтамасында. Арма көрермен, эфирде экономика жаңалықтары, студияда мен Бекболат Сатуов. Елімізде әуе билеттері қымбат. Бүгін депутаттар құзырлардан оның себебін сұрат. Сенаторлар бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігін президенттің әуе билеттерінің бағасын тексеруге қатысты тапсырмасын бұзды деп айыптады. Әуе компанияларынан бағаны төмендетуді талап етпей, тек айыппұл салып жатқанына наразылық білдірді. Бір адам жауапқа тартылса, біреу жұмыстан шығарылса, бірақ баға совет қала береді. Бұл халықтың қалтасына тиеді. Ал вице-министрдің айтуынша, әуе билеттерінің бағасы мемлекеттік реттеуге жатпайды. Компанияның шығынының 80%-ға жуығы шетел валютасында жүзеге асырылады. Ал әуе компаниясының табысы теңгемен түседі. Осыған байланысты өз шығынын өтеу үшін әуе компаниялары баға қысымына байланысты билеттер құнын реттеуге мәжбүр. Былтыр елімізге 14 ұшақ сатып алынса, биыл тағы 11-і жеткізіледі. Бұл билет бағасының арзандауына оң серпін береді, дейді министрлік өкілі. Сондай-ақ, Флай Арстанды Эйр Астанадан бөлу көзделіп отыр. Развитие конкурентной среды. Бекітілген кезеңгі жоспарға сәйкес 2024 жылы Эйр Астана акционерлік қоғамынан жеке заңды тұлға ретінде Флай Арстан құрылымдық бөлімшесінің бөлінуі ескеріліп отыр. Бұл қадам бәсекелестік ортаны дамытуға, нарық субъектілері арасында бәсеке арқылы әуе билеті құнын төмендетуге оң әсер етеді. Жылу энергетикасы саласындағы құзыреттер қайтадан бөлінеді. Бұл туралы энергетика министрі Алмасадам Сәтқалиев айтты. Оның сөзінше, жылу энергетикасы туралы жаңа заң жобасы Азия Даму банкі жұмылдырған халықаралық сарапшылардың техникалық қолдауымен әзірленеді. Осы арқылы министрлік жылу энергетикасын дамытудың мастер жоспарын енгізуді көздеп отыр. Яғни аумақтарды дамыту, тұрғын үй құрылысы, халық санының артуы, өнеркәсіпті дамыту жоспарлары мен бағдарламалары және басқа да факторлармен өзара байланысты жылу энергетикасы жоспарлы үдемелі дамуын қамтамасыз етуге арналған. Аталған тетік биыл пилоттық жоба ретінде енгізіледі. Мастер жоспарлар елді мекендердің техникалық бөлігі бойынша дамуын ескере отырып, жылу желілерінің дамуын және жылу көздерінің қажетті жылу қуатын ғана емес, сонымен қатар осы мәселенің экономикалық жағында ескеретін болады. Жылу энергетикасын дамытудың мастер жоспарлар жергілікті атқарушы орган деңгейінде әзірленеді және бекітіледі.